Қазақстан Республикасы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Атырау облысы бойынша департаменті өңірдегі кәсіпкерлермен келісімге отыруда. Соған сәйкес енді кейбір компаниялардың тұрғындарға қызмет көрсету ақысы арзандайды. Толығырақ бейне сюжетте. Қазақстан Республикасы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Атырау облысы бойынша департаментімен келісімге отырғандардың бірі Батыс-Аленстрой құрылыс компаниясы. Енді мекеме монополияға қарсы заңнама шеңберінде жүзеге асырып, оның ішінде өз өнімдеріне бағаның негізсіз өсуіне жол бермеуі тиіс. Біз Батыс-Аленстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен монополияға қарсы комплайнске қол қойдық. Осы құжатқа сәйкес өндіруші өз өнімдеріне бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу бойынша міндеттемелер алады. Тауарлық бетон мен темір бетон өнімдерін шығаратын Батыс-Аленстрой компаниясы директорының орынбасары Жаңабай Жұбановтың сөзінше, олар бағаны жаңа жылдан бастап көтеруге мәжбүр болған. Неге десеңіз, мына темір бетон изделерін шығару саласы ішінде арматура деген изделие бар. Вот сол бағасы өте қатты қымбатсып кетіп, 50%-ке дейін қымбатсып кетіп, содан кейін бағамыз өзгеруге тура келді. Сондықтан да енді сол бағаны тұрақтандыру мақсатында олар енді осы біздің жергілікті антимонополия комитет осы біздермен жұмыстар жүргізіп, сол бүгін өзімізде көрсетіп жатырмыз, осы цехімізді қалай жұмыс жасап жатқан. Монополияға қарсы комплайенс актісіне қол қою бизнес субъектілеріне өз қызметін ерікті түрде бәсекелестік құқық нормаларына сәйкес келтіруге және бәсекелестікке жол бермеуге мүмкіндік беретін жұмсақ құқық болып табылады. Талдау қорытындысы бойынша заң бұзушылықтар анықталған жағдайда монополияға қарсы ден қою шаралары қабылданатын болады. Қымбат дайырғысы Мирлан Марданов, Ризабек Жақуалиев, жаңалық қызметі.